Ассаламу алейкум, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртауда балабақша тапшы. Мұнда қазірдің өзінде 6000-нан астам бала мектепке дейінгі мекеме кезегінде тұр. Қарағанды жұртшылығы тұңғыш президент күнін кең ауқымда атап өтті. Мерейлі мереке жайында бүгінгі топтамада толығырақ. Ұлттық валютамыз жаңа ақшамен толықты. Тұңғыш президент күні 20000 теңгелік банкнота айналымға енгізілді. Теміртау қаласында ата-аналар сәбилерін балабақшаға орналастыра алмай әлек. Өйткені шаһарда мектепке дейінгі мекемелер тапшы екен. Балабақша кезегінде тұрған 6000-нан астам баланың биыл 1000-на ғана орын тиіпті. Толығырақ тілші тақырыбында. Теміртаулық Гүлзат Сахова сәбиінің балабақшадағы кезегін сарыла тосып жүрген ата-ананың біреуі ғана. 3 жасар ұлы мектепке дейінгі білім беру мекемесіне күзде баруы тиіс еді. Бірақ бала дүниеге келісімен тіркелсек те кезегіміз жылжымайды деп қапалы. Біз туғаннан бастап кезекке тұрады екенбіз. Очеркімізді көрген кезде кезекте 45-ші орын болып тұрмыз еді подгруппада. Ешқашан жылжымайды. Халық болса арқашан шулап жатыр. Бірде былай еді, бірде былай еді. Теміртаулық ата-аналар қалалық білім бөлімінің табалдырығын әр аптаның сәрсенбісінде тоздырады екен. Көпшілік мұнда бүлдіршіндерінің кезегін білу үшін жиналамыз дейді. Бірақ әдіскерлерден мардымды жауап естімей, кері қайтуға мәжбүр. Ал білім беру бөлімінің мамандары Теміртауда балабақшаның жетіспейтінін жоққа шығармайды. Қазір қалада 21 мектепке дейінгі мекеме бар, бірақ олардың көбі лық толы, сонымен қатар тәрбиеші мамандарда аз дейді. Конечно, есть. Қалада балабақшалардың жетіспеушілігі бар, ол жылдағы жағдай дегенмен. Кезек біртіндеп жылжып келеді. Балаларды балабақшаға орналастыру қиындығы қалада бала туу көбейген 2000-ші жылдары пайда болды. Қала билігі балабақшаға жолдама жыл сайын 1000 сәбиге ғана бұйыратынын айтады. Тіпті балабақша кезегі тұрғын үй кезегімен бірдей екендігінде жасырмайды. Ал Теміртауда балаларын бақшаға орналастыра алмай жүрген тағы 6000-нан астам ата-ана бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар тұңғыш президент күнін атап өтті. Шара аясында еліміздің белгілі өнерпаздары өнер көрсетіп, облыс басшылары мен еңбек ардагерлері ізгі тілектерін білдірді. Салтанатты жиында елбасы жайындағы бейнебаян мен мемлекет және өнер қайраткерлерінің құттықтаулары жеткізілді. Тәуелсіздік алған жылдардан бері елдің көшін сүйреп келе жатқан елбасының еңбегі мемлекет үшін де орасан. Маңайда қырғи қабақ қақтығыстар мен талай қиын кезеңдерден аман келе жатқанымыз мемлекеттің дұрыс саясат жүргізуінің жемісі. Бабаларымыз қалап кеткен мемлекет іргесін бүтіндеп, келесі ұрпаққа табыстау бүгінгі ұрпақтың міндеті болмақ. Еліміздің биік белестерге жетуіне қарағандылықтардың да үлесі бар деп атап көрсетті мемлекет қайраткерлері. Қарағандылық мектебін әрі қарай дамыта береді. Қарағандылық әрі елімізді шпаққа шығарады, ұғыздар тұра береді тұрғанды. Елбасыны шыңдап шығарған, талабына қанат бітірген Сарыарқа өңірінің қасиетті топырағы, елі жері. Теміртауда металлург болып бастап, аймағымызда есел еңбек етіп, президенттікке дейін көтерілді. Елбасына ақылшы кеңесші болған, бірге қызмет атқарған қарағандылық әріптестері де жетерлік. Сондықтан бұл мереке жергілікті халыққа да тиісті дейді, ақ тілегін білдірген құттықтаушылар. Қазыналы Қарағанды мемлекет басшысының еңбек және саяси жолының бастауы, алтын арқауы болғанын аса зор мақтанышпен айтамыз. Облыстың миллиондаған жұртшылығы, әрбір тұрғыны, елбасының барлық стратегиялық бастамаларын ілгерілі жылжытуға тіреген кеңдеусіз реформаларын жүзеге асырудағы білігі екенін ерекше сезінеді. Салтанатты шараға аймағымыздың басшылары, қала тұрғындары жиналды. Ескендір Хасанғалиев сияқты белгілі өнерпаздар ән шырқап, жиналған жұрттың көңілін көтерді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұңғыш президент күні қала басшылығы жаңа туылған сәбилерге сыйлықтар табыстады. Жергілікті шенділер жас босанған аналарға перзенттерінің туу куәліктерін табыстап, арнайы кәдесыйлар да берді. Гүлзат Әубәкірова осыдан 5 күн бұрын 2-ші ұлын дүниеге әкелген жас ана. Таңғы сағат 7-лерде туылған шақалақ 3,5 келі. Сәбиіне ана Ислам деп есім де таңдап қойған. Күтпеген жерден әкімшілік тарапынан құрмет көрсетілгеніне риза. Перзентінің алғашқы құжатына да оңай қол жеткізгеніне алғысын білдірді. Бүгін өте қуаныштымын, өйткені зама кімнің өзі баланы туу туралы куәлігін өз қолымен ұсынды.
бұл өте мәртебе біз үшін. Осы бүгінгі мамочка, аналарға тілерім балаларының денсаулығы, өмірлерінің ұзақтығы, ең бастысы аналары аман болса, балаларына бәрі аман болады. Тұңғыш президент күні қарсаңда туылған сәбилерге сыйлық табыстау елімізде дәстүрге айналып келеді. Бұл қауіпсіз ана қағидатын ұстап, дені сау ұрпақты дүниеге әкелген әйелдердің құрметіне арналады екен. Биыл қаламыздағы бір перзентхананың өзінде 5 сәби туылған. Біз барлық анаға бақыт тілейміз. Ең бастысы дендері сау болсын. Ананың денсаулығы баланың бақыты. Бала бақыты жарқын болашақтың кепілі. Әдетте бір айда дайын болатын сәбидің алғашқы құжатына бүгін 5 бірдей ана оңай қол жеткізді. Одан бөлек демеушілер тарапынан көде сыйлықтар берілді. Оның ішінде ең маңыздысы балалар жүргектері мен аналарға арналған арнайы косметикалық өнімдер бар. Бір сөмке сыйлықтар ішінде балаларға жөргектер, арнайы бөтелкелер мен аналарға да тосын сыйымыз бар. Бала туылған күннен ақ оларға күтім керек. Оларды күту үшін аналар өздеріне күтім жасауы қажет. Қарағанды қаласында жыл сайын бала туу саны өсіп келеді. Дәрігерлер жас аналарға жәрдем беретін мекемелерде жүктілікті бақылау мен босанудың жаңа және тиімді технологиялар енгізген. Бұл нәрестелердің өлу және сақтану көрсеткішін төмендетуге мүмкіндік береді дейді. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде қазір жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламызда 8-ші замандас 2015 байқауының жеңімпаздары анықталды. Шаһарымыздың дамуына үлес қосқан тұлғалар тұңғыш президент күні мерекесінде марапатталды. Биыл конкурс Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналғандықтан этномәдени бірлестіктер арасында өткізілген. Үміткерлерге 2000-ға тарта жұрт ғаламтор беттерінде дауыс беріп, үздік ұжымды анықтауға атсалысқан. Облысымызда 72 этномәдени бірлестік болса, оның 22-сі Қарағанды қаласында. Үздік атанған алғашқы бестіктердің қатарына украин, шешен, ингуш, поляк, румын мәдени бірлестіктер енді. Жеңімпаздар ауыл абаттандыру, ел алдында қызметі мен еңбегі, кәсібіне деген адалдық талаптары бойынша іріктелген. Қарағандылықтар арасында арнайы сайтта дауыс беру жүргізіліп, ең танымал және белсенді этномәдени бірлестіктер анықталды. Жоба аясында жалпы саны 2060 жерлесіміз дауыс берген. Ал қазылар алқасы аймағымыздың дамуына елеулі үлес қосқандарды өздері бағалапты. Тұңғыш елбасымыздың саясаты арқасында Қазақстан қазіргі күні барлық әлемге танымал ел. Тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс келген конкурста елбасының сындарлы саясаты да сөз болды. Президенттік күні кеше халыққа жарияланған жолдауында айтылған ұлт пен ұлыстардың бірлестігі ауыз біршілігі осы ассамблеяның арқасы дейді көпшілік. Мұндай жағдайдан тек тыныштық елімізде амандық болсын, жақсылық болсын, барлық жағдайдың бәрін жасап жатыр. Осының бәріне ырзамыз. Енді бәріміз де сол құптап жатырмыз кешегі жолдауды. Енді ел аман, жұрт тыныш болсын. Замандас 2015 байқауы тұрғындарды қаланы таза ұстауға, кәсіпкерлерді қолдауға, салауатты өмір салтын насихаттауға шақыратын бірден бір конкурс. Ұйымдастырушылар халықты неғұрлым жарыстарға тартсақ, соғұрлым халық қоғаммен араласып, әлеуметтік мәселелерді шешуге үлкен мүмкіндік алады дегенді айтады. Гүлзия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Ермеков көшесінің тұрғындары жаяу жүргіншілер жолағы мен бағдаршамның жоқтығынан жиі жол көлік оқиғалары орын алады деп ашулы. Айтуларынша айналасындағы саны көп жолақтар қажет емес жерге сызылған. Сондықтан күре жолдан төтеден шығуға халық әбден үйреніп алыпты. Дәл осылай халық жол ережесін бұзуға мәжбүр. Еріккеннен емес, аялдама маңында бірде бір жолақ жоқ. Бағдаршам көлденеңінен 100, ұзындығынан 100 метр жерде орналасқан. Халық ол нұсқаулардың бізге пайдасы жоқ дейді. Ну, далеко, мне же не добежать, вот сколько лет там, 80. Вон он, зелёный. Ого. И здесь вон, да. И не хочется туда идти, не хочется сюда. Поэтому раз быстренько там зелёный. Это и красный горит, машины стоят. И здесь красный горит, машины стоят. Я вжик перебегу и все.
Жүргіншілерге арналған жолақтар болмағандықтан жүргізушілер де тоқтауға құлық танытпайтын көрінеді. Сондықтан соңғы кездері адамға қол фактілері жиелепті. Бірақ шенділер заңға сәйкес орнатылған бағдаршамдардың көмегі зор дегенді алға тартып отыр. Ел сұраған жерге ешқандай нұсқау қойылмайды деп бас айтты. Пешеходный светофорный объекты. Ермекова көшесінде оңынан да солынан да бағдаршам тұр. Халық алысқа жүруге ерінет. Ал сол екі аралыққа біз тағы жаяу жүргіншілерге арнап сызықсыз алмаймыз. Бұл заңға қайшы. Енді халық тек абайлап өтулеріне ғана тура келеді. Өйткені шенеуніктер бұл мәселені шешуді қолға алғанымен құзырлы орган өкілдері тарапынан қолдау таппаймыз деп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұңғыш президент күні ұлттық банк 20 мың теңгелік банкнотаны айналымға енгізді. Ал бүгіннен бастап жаңа купюра заңды төлем құралы болып табылады. Ұлттық банк өкілдері жаңа номиналдың инфляция деңгейіне кері әсерін тигізеді деуге негіз жоқ дейді. Ал соңғы күндері көпшіліктің аузында жүрген 2006 жылғы ескі үлгідегі банкноттар әзір айналымнан шықпайды. Банкноттың дизайны айналымдағы ақша белгілеріне ұқсас. Көкшіл сұртысты ақшаның беткі жағында қазақ елі және мәңгілік ел монументтері бейнеленген. 20 мың теңгелік банкноттың көлемі 155-79 мм. Көзі нашар көретін жандардың да ақша белгісін ажыратуына мүмкіндігі бар. Ірі номиналдың дизайны айналымдағы ақша белгілерімен бірыңғай стильде орындалған. Бет жағының басым бейнелері тігінен, ал сырт жағында көлденең орналасқан. Жаңа номиналдың элементтері соңғы инновациялық жүйемен қорғалған. Сол арқылы жалған ақша жасаушылардың әрекетіне тосқауыл қойылған. Ең бірінші қағаз, бұл жерде қағаз бен пластик қосылған. Сондықтан даже сөз шығаруға мүмкіндік болмайды. Ну, подделки. Жаңа купюра айналымға енген сәттен бастап барлық төлемдер және ақша аударымдары жасалынады. Ірі номиналдың шығуы жинағандарын қолма-қол ақша түрінде сақтайтын тұрғындар үшін де қолайлы. Банкноттар екінші деңгейлі банктерге басқа ақша номиналдарымен бірдей көлемде беріледі. Тек тұрғындарға кедергісіз қызмет көрсету үшін банкоматтарда жаңа ақша үлгісіне қарай бейімдеу қажет. Сондай-ақ ұлттық банк баспасөз хабарламасында 2006 жылы шыққан 2000, 5000 және 10000 теңгелік банкноттардың төлемдер мен банк операцияларында 2016 жылғы 3 қазанға дейін ғана қолданылатын жазылған. Яғни ғаламтор беттерінде келесі жылдың басынан жарамсыз болады деген ақпарат жалған. 2006 жылғы шыққан үлгідегі 2000-5000-10000 теңге 3 қазанға шейін 2016 жылғы айына қолданыста бола береді. Қолданыстан бұл теңгелер шығады 2020 жылы. То есть 4 жыл бойы қолданысты болады күлді бұл ақшалар. Алындауға керек жоқ. Жаңа номиналды алуға құлшыныс танытқандарда жетіп артылады дейді мамандар. Әсіресе зейнеткерлер көп ықылас білдіруде. Бүгінгі күні 20 мыңдық теңгенің 4 миллион данасы халық арасына таралған. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі экономикалық дағдарыстан шығу үшін кәсіпкерлерді қолдау қажет. Шағын және орта бизнесті дамытуға ұлттық қордан бөлінген қаржы ұстағанның қолында кетпеуі тиіс. Октябрь ауданының прокуратурасы өткізген дөңгелек үстелде жолдауда көрсетілгендей заң бұзушылықты болдырмау, алдын алу мәселелері қарастырылды. Частые нарушения выявляем при мониторинге проекта. Вы знаете, в обрабатывающей промышленности есть определённый перечень УКЭД, который должен соответствовать. Әзірге бизнесмендердің арасында заң бұзушылық тіркелмеген. Мемлекет шағын және орта бизнесті өркендетудің түрлі жолдарын қарастыруда. Мамандардың айтуынша, қаржы берілген кәсіпкерлерге қайта-қайта қазынаға қол салуына тыйым салуға жет. Тиісті жеңілдіктерді бұрын ала алмай жүрген жүйелі бағдарламасы атқара алатын шамасы бар кәсіпкерлерге беру керек. Өңірде өнімді жұмыс жасап отқан кәсіпкерлер де бар. Әзірге бағдарлама аясында мемлекеттік органдармен келісім шар жасалуда. Жарты құрал жабдықтарды әкеп қойдық. Өзімізде шығынға батпас үшін бәрін қадағалап отырмыз. Қарағанды облысына 2020 жылға дейін шағын және орта бизнесті дамытуға 100 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінбек. Оның 52 миллиард теңгесі жұмсалған. Бүгінде осынша қаржыдан қайда кеткен ешкім білмейді. Алдағы уақытта берілген қаржының қайда қалай жұмсалғаны бойынша тексерістер де жүргізіледі. Барлық шағын және орта бизнес өкілдері өздерінің кіріс шығысын дағдарысқа байланысты есептеп отыруы тиіс. В рамках задания прокуратуры Қарағанды облысы прокуратурасынан тапсырмасымен бізге 4 мекеме бөлінген. Біз олардың мемлекеттен бөлінген қаржыға атқаратын жұмыстарына мониторинг жасаймыз.
Октябрь ауданы прокуратурасына Қарағандынан корпорациясы Жауынгер 2 Дамир Самұрық жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері қарайды. Жиынға қатысқан облыстық кәсіпкерлік палатасы мен даму қорының өкілдері прокуратураның аталмыш мекемелерімен тығыз жұмыс істеуі қажеттігін атап өтті. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қазақстанда 2017-2020 жылдарға бағытталған бизнес білімін дамытудың стратегиясы құрылу қажет. Мұны кәсіпкерлік білім беруді дамыту Республикалық кеңесінің жұмыс тобы ұсынды. Еліміздегі жоғарғы оқу орындарының ұстаздарын жинаған шара Қарағанды экономикалық университетінде өтті. Білікті мамандар мен ұлттық кәсіпкерлік палата өкілдері және оқытушылар көкейде жүрген ойларын ортаға салды. Кәсіпкерлік білімнің көкжиегін кеңейту әрі аталмыш салада білім беруді дамытудың бірден бір жолы жоғарғы оқу орындарында кәсіпкерлік мамандығын енгізу. Алайда Қарағанды университеттерінде оқу жүйесінде аталған сала әлі жоқ. Тіптен еліміз бойынша саусақпен санарлықтай ғана. Бұл мәселені шешу үшін алдымен бизнес саласының қыр-сырына баулайтын оқытушыларды даярлау маңызды, дейді Алматы менеджмент университетінің президенті Асылбек Қожахметов. Университет имеет. Дегенмен де әрбір университет оқу жүйесіне мұндай курстарды енгізуге құқылы. Алайда кез келген оқытушы аталмыш сала бойынша білім бере алмайды. Сондықтан да кәсіпкерлік курсын жүргізуге оқытушы мамандар қажет. Әр өңірдің жоғарғы оқу орындарынан келген оқытушылар арнайы мамандық болмаса да, жастарға кәсіп жүргізуді үйрету жолдары қарастырылып жатқандығын атап өтті. Мәселен, қарағандылық педагогтар университеттерінде бизнес жобасын сауатты құруды үйрететін орталықтар барын мәлімдеді. Ал Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде 3 жыл бойы бизнес инкубатор курсы жұмыс істейді екен. Бизнес инкубатор студенттерге арналған ғимарат, онда олар әртүрлі сала бойынша өздерінің бизнес жобаларын жасайды. Біз студенттермен қызмет көрсету аясы, экономика және бизнес саласы бойынша жұмыс істейміз. Семинарға қатысушылар жиын соңында бірнеше ұсыныстар білдірді. Біріншіден, Қазақстанда 2017-2020 жылдарға бағытталған кәсіпкерлік білімді дамытудың стратегиясын құру қажет. Мамандарды қайта оқыту үшін қолға алу да келешектің еншісінде. Сонымен қатар мемлекет, университет және бизнес арасында әріптестік орнату міндеттелді. Меруерт Балкеева, Исламбек Осман, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың бүлдіршіндері жастайынан мемлекет басшысы болуды армандайды. Мерей балабақшасының тәрбиеленушілері президент күніне арналған елі сүйген елбасы атты үш тілде өткізілген ашық сабаққа қатысты. Онда балалар ән айтты, өлең оқып би биледі. Тұңғыш президент күні Мерей балабақшасының тәрбиеленушілері үшін ерекше күн. Бұл күні балдырғандарға елбасы жайында фильм көрсетілді. Ашық сабақ барысында балалар мемлекеттік орыс және ағылшын тіліндегі қабілеттерін байқатты. Домбыраның үнімен үйлескен қойылым да шараның көркін келтірді. Владимир Шипилов аталған балабақшада тәрбиеленет. Жастайынан бас болуға талпынған бүлдіршінің жасы 5-те. Өрелі бала өзінің арманын өлеңмен жеткізді. Сауып берген нұрлы жол, бірден мәңге біздің ол кесін елем бақытқа, несібесін алып мол. Мектепке дейінгі білім беру ошағының ұстаздары балаларды ерекше тәрбиелеуде көптеген бағдарламаларды жүзеге асырып келеді. Мұнда олардың бойына жастайынан өзін өзі тану сабағы арқылы адамгершілік, рухани құндылықтарды сіңіруде. Тұңғыш президентіміздің өмірі мен еңбегін балаларымызға таныстыра отырып, әр қайсының өз отанын сүйетін патриот болуына тәрбиелейміз. Мұндай сабақтар балабақшада жыл сайын өткізіледі. Ұстаздар балалар өз отанын танып, жақсы көретіндігін айтады. Мерекелік күндерге олар барша ынтамен дайындалып, игерген білімдерін көрсетуге тырысады. Ал Мерей балабақшасының жас ұйымы бұған көмектесуге даяр. Балдырғандар енді маңыздылығы жоғары мейрам тәуелсіздік күніне дайындалып жатыр. Нұрлат Қонысбай, Жаслам Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында, тұңғыш президент күнінде қаламызда мәдени шаралармен қатар спорттық сайыстар да ұйымдастырылды. Мәселен, Узенка кентінде шаңғы жарысы ұйымдастырылып, оған жасөспірімдермен қатар танымал спортшылар да қатысты. Тұңғыш президент күніне орай өткен жарысқа кез келген тілек білдіруші қатысуға мүмкіндік алды. Олардың саны да көп деп саналды. Озинка кентіндегі Қали Байжанов атындағы алаңға шамамен 500-дей салауатты өмір салтын сақтап жүрген әуесқойлар жиналды. Солардың бірі Ғабит Оразалы. Мектеп оқушысы өзінің сыныптастарымен бірге қатысуға келген. Бір жыл көлемінде шаңғыны өзіне серік еткен ол алдағы уақытта атақты спортшы болуды мақсат тұтады. Барлық балалар, жас балалардың барлығы спортпен алысу керек, және сол балалардың арқасында еліміз дамып келе жатқан.
Мен осы болашақта спортпен айналысып, Қазақстан атағын ашқым келеді. Шаңғы тебу жарысында кәсіпқойлар ерекше көзге түсті. Олимпиада ойындарының жүлдегерлері барлығымен бірігіп шаңғыға тұрды. Бокстан еңбегі сіңген спорт шебері Серік Елеуов те жастарға үлгі көрсету үшін қатысып отырғандығын айтады. Сол осы жарысқа бізде марафонға қатысып, образ жизни деген, өзіңіз көріп отырсыз, қанша бала, қанша адам қатысып отыр. Ауа райы өзі де суық емес, бәрі келіп осында жарыста қатысып демалып дегенде. Шаңғы жарысын арнайы сайланған төрешілер бағалады. Олардың сөзінше Қарағанды облысында аталмыш спорты дамып келе жатыр. Ұйымдастырушылар мұнда мерекен атап қана қоймай, облыстық құрамаға спортшыларды да таңдамақ. Өзімнің бақылауым бойынша жыл сайын жақсарып келеді. Барлығы спортқа келіп жатыр. Адамдар компьютерден шығып, спортпен айналысу керектігін түсінуде. Бүгін ауа райы да тамаша, шаңғымен жүруге қолайлы. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталды. Барлық қатысушылар алғыс хатпен бағалы сыйлықтардан құр алақан қалған жоқ. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.